2021 жылға арналған Қытай жұлдыз жорамалы туған жылыңыз бойынша. Ақметал еге құйрық жылы 2021 жылдың 12 ақпанынан 2022 жылдың 30 қаңтарына дейін созылатын Ақметал бұқа белгісімен орын алмасады. Қытай жұлдыз жорамалы бойынша Ақметал бұқа жылында не өзгереді? Еге құйрық. Жұлдыздар еге құйрықтарға өзіне тән белсенділігінен бас тартуды және бұл уақытты тыныштықта өткізуді қатаң түрде ескертеді. Бір жағынан ол қарбалас және мазасы жылдан кейін демалу керек. Ал екінші жағынан ол келер жылдың есі бұқамен жақсы қарым-қатынаста болмайды. Тік мінезді, игілікті әрі риясыз бұқа еге құйрықтың айлакерлігі мен есепшілдігін жақтырмайды, сондықтан оның көзіне түспеген абзал. 2021 жылды күш жинап, сауықтыруға арнаған жөн. Алайда бұл еге құйрықтардың басқа жетістіктері болмайды дегенді білдірмейді. Ол өте табысты болатын мансап құруға назар аудару керек. Бар күшіңізді, ақылыңызды, өзіңізді дамытуға жұмсаңыз, бұл жолы міндетті түрде үлкен табыстарға жетесіз. Бұқа. Жыл иесіне сәйкес келетін бұқа өмірдің барлық саласында, кәсіби, қаржылық және әрине жеке өмірде де сәтті болғалы тұр. Олар қандай іс бастаса да бәрі сәтті аяқталады, бірақ ол үшін белгі өкілдері өздерінің бойындағы қасиеттерді көрсетуі керек. Ең алдымен жайлылық аймағынан шығып, ынтамен жұмыс жасау керек. Бұқа өзінің биіктілігін курстарға, тренингтерге жазылу немесе екінші жоғары білім алу арқылы жетілдіре алады. Жақын адаммен қарым-қатынаста эмоцияларға жол бермеу өте маңызды. Мұндай мінез-құлық түсініспеушіліктер мен түсінбеушіліктерді тудырады. Сондықтан да өз-өздеріңізді қолда ұстап, барлық жерде сабырлы, төзімді бола біліңіз. Жолбарыс. Жолбарыс жыл иесімен қиын қарым-қатынаста болады. Бір жағынан олардың ұқсастықтары көп, сондықтан олар бір-бірін жақсы түсінеді. Екінші жағынан жолбарыс бұқаны мүйізі үшін, ал жыл иесі жыртқышты тәуекел мен шытырман оқиғаларға бейімділік үшін ұнатпайды. Келер жылы жолбарыс өмірінде осы екеуі жиі кездесетін болады. Ең бастысы өзіңіздің іс-әрекеттеріңізде де, олардың нәтижелерін де алдын ала ойластырып қойғаныңыз дұрыс болар. Кәсіби жетістікке қол жеткізгісі келетіндер мәнсап сатысында бірнеше қадамдарды бірден аттап өту арқылы жетістікке жете алады. Белгі өкілдері өздеріне тән құмарлықтарын бағындыра алса, отбасында бәрі жақсы болады. Әйтпесе, бұл барлығын бұзуы мүмкін. Қоян. Әдетте бұқамен жақсы қарым-қатынаста болатын қояндар келер жылы көптеген кәсіби жетістіктерге оңай жететін болады. Жан серігін әлі таппағандар оны табуға ғана емес, некені ресми түрде рәсімдеуге де мүмкіндік алады. Екеуіне де үлгеретін мүмкіндік болады. Көптен бері тілеген армандарыңыз орындалады, бірақ ол үшін біршама еңбектенуіңіз керек. Егер сіз бұл мәселеге сақтықпен және мұқияттылықпен қарай білсеңіз, еш қиындықсыз бәріне де ойдағыдай қол жеткізесіз. Ұлу. Бұқа ұлуға мейірімділікпен қарайды, алайда арасында оған өмірдегі маңызды дүниелерді үйретіп, сабақ алмағандарға есесін жібермейді. Сондықтан ұлу осы кезеңде кездесетін кез келген жағдайды шешуді қажет ететін міндет ретінде қарап, оның нәтижелерін бекіту керек. Сондай-ақ, сізді бақытты әрі жолыңызды болып жететін сәттілік сіздің жағыңызда болады. Бірақ бір шартты естен шығармағаныңыз жөн. Жаңа кәсіби және қаржылық жобаларға асығыстық танытпаңыз. Ал жеке өміріңізде кенеттен шешім қабылдамаған жөн. Алдағы жылғы бақытты өмірдің құпиясы тыныштық пен тұрақтылықта болмақ. Жылан. Бұқа жыланның досы емес, дегенмен ол оған еркіндік беріп, оның өміріне араласпауды жөн санайды. Көп жағдайда жыланмен болатын барлық сәттер сыртқы жағдайларға емес, өзіне байланысты болады. Сондықтан ол үшін өзгеретін уақыт келді. Жылан белгісіндегілер біреуі бұрыннан бері ойлап жүрген жаңа кәсіптермен айналысуға тырысса, біреуі енді тұрғылықты жерін өзгертуге шешім қабылдайды. Ал кейбіреулері тұрмысқа шығуға немесе керісінше ажырасуға бел буады. Дегенмен де қандай маңызды шешім қабылдамас бұрын жақсылап, жан-жақты таразылап, жеті рет өлшеп, бір рет кескен жөн. Жылқы.
Бұқа қорқынышпен қарайтын жылқы қажыр қайратын, жүйрелігін және дәйектілігін көрсетіп қана мақсатына жете алады. Асып тасып жатқан күшті тоқтату немесе кем дегенде бейбіт арнаға бұру керек. Кәсіби жобаларды іске асыруға және күнделікті өмірді жақсартуға көп көңіл бөлу маңызды. Бұл үлкен күш-жігерді қажет етеді, бірақ нәтижесі сіз шыққыңыз келмейтін үй тұрарлықтай болады. Жақын адамдарыңызбен қарым-қатынаста абай болу керек. Ажырасуға асықпаңыз. Кейінірек бұл шешіміңіз үшін өкінуіңіз әбден мүмкін. Қой. Бұқаның қарсыласы болып табылатын қой жылы есімен қақтығысқа түседі және осы себепті бұл жыл оңай болмайды, алайда ол сәтті әрі қызықты болмайды дегенді білдірмейді. Ол үшін өзіңізді қолға алып, мінез көрсетуіңіз керек болады. Белгі өкілдері жаһандық өзгерістерге дайын болуы қажет. Олардың арасында ұзақ уақыт бойы жұмыс істеген лауазымын өзгерту, сондай-ақ жеке өміріндегі түбегейлі өзгерістер де болуы мүмкін. Кейбіреулері көптен күткен үйлену тойын өткізеді, ал басқалары күтпеген жерден ажырасуы мүмкін. Қалай болғанда да келесі жыл бас айналдыратын бұрылыстар мен бұрын-соңды болмаған мүмкіндіктер әкеледі. Мешін. Бұқа мешінге төзімді келеді, бірақ ол жыл иесінен қашықта болуы керек. Егер оның көзіне ілікпейтін болса, кейінірек ол бұл уақытты сәтті, мүмкін бақытты деп те атай алады. Мешін үшін жыл екі жарты кезеңге бөлінетін жалғыз белгі деп атауға болады. Бастапқы кез күтпеген оқиғаларға толы болады. Олар бәрін төңкеріп, содан кейін қайта орнына келтіреді. Шыңына жеткенде шиеленіс басталады, ал жағдайлар күтпеген жерден оңтайлы болып шығады. Бұл жылдың екінші жартысына лайықты тыныштық пен тұрақтылық береді. Қораз. Бұқаның қоразбен қарым-қатынасы өте тамаша. Олар бір-біріне мүлдем ұқсамайтын тотемдік жануар болғанымен бір-біріне жақын келеді. Жыл иесі қораздың жағдайы мүмкіндігінше жақсы болу үшін барын салуы ғажап емес. Жетістіктің негізгі кілті айналасында мүмкіндігінше көбірек адамдарды жинау. Өйткені жұмыста пікірлестер ұжымы қажет болса, ал үйде көп деген туыстар ғана кәсіби жетістіктерге жету үшін қажетті мықты негіз құра алады. Бұл жолы жаңадан отау құрғандар да болады. Бұған қоса қора жылында туылғандардың отбасында сәби өмірге келуі мүмкін. Ит. Ит пен бұқа туыстық жануарлар. Сондықтан жыл иесі бұл белгіге мейірімділікпен қарап, оны мүмкіндігінше қолдайды. Иттер үшін жыл өте тыныш. Болжамда тіпті жалықтыратындай болады. Жұмыста сәттіліктер, қаржылық жағдайда тұрақтылық, жақын адамдармен қарым-қатынастарда бейбітшілік пен келісім орнайды. Бұл кезеңде иттерге кедергі болатын жалғыз нәрсе бұл оның өмірден шынымен де не қалайтынын дұрыс түсінбеуі. Ал мақсатқа жетудегі ең жаман жоспар тек осы мақсаттардың болмауы. Ойланып көріңіз, егер сіз қай бағытта жүру керек екендігін білмесеңіз, қалай қозғалу керектігін қалай түсінбексіз. Алайда белгі өкілдері жолды таңдау мәселесіндегі білместікті өздеріне тән белсенділігімен күшімен өтейді. Доңыз. Доңыз пен бұқа дүниетанымдарының ұқсастығымен ерекшеленеді. Екеуі де өзгерістерді ұнатпайды. Тұрақтылық пен жайлылықты қалайды. Бұл көбінесе олардың діні іспеттес. Негізінен романтикалық, сезімтал, кейде ерікті сипатта болады. Жыл иесі доңызға өзінің өмір сүру шекараларын кеңейтуге мүмкіндік береді. Оның жаңа қызығушылықтары мен жаңа достары пайда болады. Және басқа елдермен виртуалды және нақты режиммен байланысады. Дәл осы байланыстар мен серіктестіктер күнкөріс минимумына ғана емес, байып сатып алуларға, сондай-ақ сәнді тауарларға қажетті қаражат табуға да мүмкіндік береді. Байланыс бір жола үзілген адамдармен де қайта танысуға мүмкіндік туады. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.